Бәріне сәлем достар, бүгін сіздермен омыртқа бағанасын талқылайтын боламыз. Омыртқа бағанасы колумна вертебралис. Бір-бірінің үстіне тізбектеліп орналасқан 33-34 омыртқадан тұрады. Оның жетеуі мойын омыртқасы вертебра cervicalis, 12-сі кеуде омыртқасы вертебра tracheica, 5 бел омыртқасы вертебра lumbalis, 8 көз сүйегі os sacrum және де 4 немесе 5 құйымшақтан тұратын os coccygeus болады. Сонымен қатар, омыртқа бағанасы сагитальдық жазықтықтың бойында 4 иіннен тұрады. Оның екеуі мойын және бел иіндерінің дөңес жағы, яғни алға қараған жағы, ол бізде лордоз болып саналады. Кеуде және 8 көз иіндері бізде артқа қарай орналасқан, соның дөңес жағы кифоз деп аталады. Кез келген омыртқаның негізгі бөлімдері болады. Оған біз корпус вертебра, денесі, доғасы аркус вертебра, арқа өсіндісі процессус спиносус және де көлденең өсінділері процессус трансверсусты жатқызамыз. Және де олардың ортасында, кез келген омыртқаның ортасында бізде форамен вертебрали орналасқан, басқа омыртқалармен бірігіп каналис вертебралиді құрайды және ол жерде жұлын орналасады. Бірінші мойын омыртқасына тоқталатын болсақ, оны біз атланта деп атаймыз және ол өзгелерге қарағанда пішіні бойынша өзгеше болғандықтан, оны біз атипті омыртқаға жатқызамыз. Бірінші және екінші мойын омыртқалары бізде атипті болып саналады. Бірінші мойын омыртқасының ерекшелігі оның корпусы болмайды, яғни денесі болмайды. Алдыңғы доғадан, артқы доғадан және латеральды массалардан тұрады. Алдыңғы доға аркус антериор. Алдыңғы бөлімінде доғаның алдыңғы төмпешігі туберкулум антериор орналасқан. Сол төмпешіктің артқы жағы, яғни омыртқа тесігіне қараған бетінде бізде екінші мойын омыртқаның денсі орналасатын шұңқыр бар, оны фавоидентис деп атаймыз. Артқы доғада аркус постериор, бұл жерде арқа өсіндісі өте нашар дамып жетілмегендіктен, артқы өсіндінің орнына артқы төмпешік туберкулум постериор орналасқан және бүйір массалары масса латералис. Масса латералистің жоғарғы буындық өсіндісі бар және сол жоғарғы буындық өсіндінің буындық беті фацис артикулярис супериор болады. Бірінші мойын омыртқасы шүйде сүйегінің айдаршығымен өзара беттесіп, шүйде ауыз омыртқасылық буынын құрайды, яғни артикулярис атланта оксипиталисті құрайды. Сонымен қатар масса латералисте төменгі буындық өсіндінің төменгі буындық беті орналасқан және де латеральды процессус трансверсусте форамен процессус трансверсус орналасқан, яғни көлденең өсіндінің көлденең тесігі орналасады. Екінші мойын омыртқасы аксис. Бұл мойын омыртқаның ерекшелігі бізде денесі бар және денесінің жоғарғы бөлімінде тіс тәрізді өсіндісі немесе тісі орналасқан денс. Тістің жоғарғы ұшы апекс деп аталады және де тістің алдыңғы жағында фацис артикуляриус антериор орналасқан, яғни алдыңғы буындық бет. Алдыңғы буындық бет бізде бірінші атлантаның жаңа шұңқыр бар, фавоидентис деп аталатын, сол жердегі буындық бетпен беттесіп, бізде осы жерде буынды құрайды. Фацис артикулярис антериорның артқы бетінде фацис артикуляриус постериор орналасқан. Бұл бізде ерекшелігі болып табылады. Одан кейін бізде 6-шы мойын омыртқасында тағы бір ерекшелік бар. Процессус трансверсус, яғни көлденең өсінділердің арасында бізде жүлге өтеді. Жұлындық жүлге sulcus nervis spinalis. Және де ол жүлге бізде процессус трансверсусты екі төмпешікке бөледі, туберкулум постериор және туберкулум антериор. Туберкулум антериор осы жерде бізде ерекшелік болады 6-шы мойын омыртқасында. Туберкулум антериорды кейде туберкулум каротикум деп атайды, себебі дәл осы жерден жалпы ұйқы артериясы өтетін болғандықтан солай аталады. Келесі бізде 7-ші мойын омыртқасында тағы бір өзгешелік бар. 7-ші мойын омыртқасы бізде ең шығыңқы омыртқа болып табылады.
және оның денесі үлкенірек, және процессус спиносус та үлкенірек болады. Міне, жетіншісі. Және жетінші мойын омыртқасының ерекшелігі процессус спиносус бізде екіге айырылмаған, ал алтыншы мойын омыртқада процессус спиносус бізде екіге айырылғандығын көреміз. Және де бізде инцизура вертебралис супериор, тілік жоғарғы омыртқалық тілік және де төменгі омыртқалық тілік деген болады. Мысалы, инцизура вертебралис инфериор, төменгі омыртқалық тілік, осының астында жатқан омыртқаның жоғарғы инцизура вертебралис супериормен бірігіп, бұл жерден тесік құрайды. Форамен интервертебралис деп аталады. Сол тесіктер арқылы қан тамыр, нерв, вена, артериялар өтетін болады.